Бейнесюжетке кезек берейік. Әріптесіміз Экспо 2017 халықаралық көрмесі өтетін арнайы алаңды көріп қайтқан болатын. Тамашалайық. Біз тұрған жердің аумағы шамамен 170 гектардан асады. Бұл жер болашақтың қуаты. Себебі 2017 жылы дәл осы жерден болашақ қуаты деген атпен халықаралық көрме басталады. Электромобильдер мен сутегімен жүретін автобустар, оларда жүктейтін жел және күн энергиясымен қуаттанатын автожанармай бекеттер салынатын болады. Қазақстан баламалы энергия тақырыбын көтерді. Су, жел, күннен қуат алайық деген түсінді. Шынын айту керек, санамалап шыққан қуат көздері түгесілмейді. Әрі мұнай, газ, уран секілді кейбір елдердің ғана қолында емес, барлығында да бар, ең бастысы тегін. Қазақ елі қолда бар алтынның құдіретін түсінуге, пайдаға жаратуға шақырып отыр. Меніңше, 2017 жылы өткізетін Экспо көрмесінен соң әлем келбеті өзгереді. Үш жылдан кейін мұнда ғимараттар тұрғызылып, олардың шатырына күннен қуат алатын батареялар орналастырылады. Сонымен қатар, күнделікті шығарылып отыратын қоқыста энергия көзіне айналмақ. Осы арқылы әр кешен өзін өзі энергиямен қамтамасыз ете алады. Заманауи қуат үнемдегіш технологиялар тұтынылатын электр қуатының 40% қаржысын үнемдеуге мүмкіндік береді. Мына бөлмені жарықтандырып, жоғарыда отырған шамдар люминесцентті шам деп аталады. Бағасы қымбаттау болғанымен, пайдалану мерзімі 8-10 жылға дейін баратын бұл электр шамдарын қолдану, ауаға шығатын көмір қышқыл газдарын 5000 тоннаға дейін азайтады екен. Электр қуатын үнемдеу табиғат ресурстарын тиімді пайдалануға жол ашады. Осылайша атмосфераға залал келтіретін зиянды қалдықтар азаяды. Ол қоршаған орта тазалығының кепілі.